Маңғыстау облысының Бейнеу ауылында 19 оқушы белгісіз заттан шынды. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше кеше кешкі сағат 7 шамасында Жұмағали Қалдығараев атындағы мектептің бір топ оқушысы өзін жайсыз сезінген. Жедел жәрдем көлігімен аудандық ауруханаға жеткізіліп медициналық көмек көрсетілді. Емдік шарадан соң балалар үйіне жіберілді. Оқушылардың денсаулығы қалыпты, бүгін олар мектепке барды, дейді басқарма басшысы Бекболат Ізбасаров. Санитарлық-эпидемиологиялық қызмет мамандары мектеп ауруханасы асханасынан ауызсу және тағамдардан сынамалар алған. Айта кетсек, бұған дейінде Мұнайлы ауданы Бесшоқы ауылында 400-ден астам оқушы уланған болатын. Бірақ сараптама қорытындысы әлі шыққан жоқ. 16 бала Бейне орталық ауруханасына жеткізілген болатын. Қажетті зерттеу ем тағайындалғаннан кейін барлық балалар үйлеріне қайтарылды. Қосымша тағы да 3 бала да медициналық көмекке жүгінген болатын. Оларда да ішін ауырсынуы анықталды. Бүгінгі күні балалардың жағдайлары қалыпты. Барлығы да үйлерінде, ауруханаға ешкім жатқызылған жоқ.